Ассалаумағалейкум, YouTube көрермендер. Есімім Бекзат Мұстафин болады. Осы біз Каспи магазинмен сауда жасаймыз және де осы Каспи магазинде қалай сауда жасау керегін үйретеміз. Бізде жақында осы тікелей эфир болады. Дүйсенбі күні сағат кешкі сағат 19:00-де, соған сіздерді шақырамын. Ол жерде сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды қоясыздар. И және де басқа да сұрақтар қойсаңыз болады, өзінің кәсіп туралы, жалпы тағы да басқа сұрақтарыңыз болады. OLX туралы, сату KZ туралы, қалай сату керек сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Өзімнің алған білімімді сол жерде барынша жауап беруге тырысамын. Бұны не үшін бұлай істеп жатырмық? Бізде көбінесе осыдан біз Каспи магазин туралы, Каспи туралы көбінесе видео түсіреміз. Сол видеода бізге жазады көбінесе, ананы үйретші, мынаны үйретші, мынаны көрсетіп жіберіңізші. Сізде біз осыған дейін тегін видео шығардық, біз көп балалы ана, соларға тегін деп. Сол кезде жазып, бізге жазады. Көбінесе кейбіреулеріне жауап бересің, кейбіреулеріне үлгермейсің. Сол үшін барлығына біз қазір тегін вебинар ұйымдастырып жатырмық. Бәрі тегін. Осы Каспи магазин қалай ашу керек, қалай не істеу керек, бәрін бір сағаттың ішінде үлгерсеңіз, сұрақтарыңызды қойып, тегін Каспи магазин ашып, тегін сауда жасауыңызға мүмкіндік бар. Осы мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сағат уақыты дүйсенбі күні кешкі сағат 19:00, 7-де кешкі сағат ертең дүйсенбі күні болады. Сіздермен болған мен Бекзат Мұстафин. Ассалаумағалейкум, рахматуллахи баракат.